Армысыздар, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен аяулым Көлжігіт және әріптесім Бұлбұл Қалнұр қызы. Бүгінгі шығарылымнан көретіндеріңіз. Ұйықтамаған үшін үтікпен күйдірген, Талдықорғанда тәрбиешілерден зәбір көрген 7 жастағы ұлдың әкесі кінәлілерді қатаң жазалауды сұрайды. Ерні ісіп, маңдайына зақым келген, Атырауда 2 жасар бүлдіршінге қол көтерген тәрбиешінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Кесел қайтып келді ме? Елімізде жыл басынан бері 1300-ге жуық адам коронавирус жұқтырды. Алматыда ахуал қандай? Талдықорғандағы кәмелетке толмағандарды бейімдеу орталығында 7 жастағы бала жәбір көрген болуы мүмкін. Ата-ананың сөзіне сенсек, жеткіншек уақытылы ұйықтамаған үшін мұндағы тәрбиеші оған үттік басқан. Баланың денесінде бұған дәлел болатын әжептәуір ізде бар көрінеді. Жетісулық әріптес жағдайды баян етсін. Баланың сол иығындағы үтіктің ізі апанық көрініп тұр. Әкесінің айтуынша Роман уақытылы ұйықтамаған үшін осылай жазаланған. Қазір жеткіншектің денсаулығы қалыпты, күйген тері жазылып келеді. Бейімде орталығындағылар қаздың майына дейін жағып, жараны жылдам жазып алуға тырысыпты. Енді біраз уақыт өткенде ұлымыздың аяусыз азапталғанын білмей де қалатын едік дейді туыстары. Ну чтобы как-то сгладить углы, примириться как просто и все. Орталықтағылар бұл жағдайды жасырып қалмақ болған. Қазірде үйімізге келіп, келісімге келуді сұрап жүр. Басқа балаларда бұлай жәбір көрмес үшін істі аяғына дейін апарамыз. Әйелім сырқаттанып ауруханада ұзақ жатқан соң, балаларым сол орталыққа түскен еді. Өкінішке қарай, жарым жақында қайтыс болды. Енді балаларды әжесі екеуміз қараймыз. Бала азаптады деп күдіккеленген тәрбиеші бейімде орталығында 4 жыл жұмыс істепті. Осы жағдайдан кейін ол өз еркімен жұмыстан кеткен. Ал орталық директоры бұл жазатайым оқиға деп басын ала қашты. Жұмыста отырдым. Мен ешқандай баланың жылаған дауысын бір есін естігенде жоқ. Ол балалардың бала осы жерде ойнап жүр. Мен балалармен таңертең келгенде, түстен кейінде барлығын бақылап отырамын. Мына бейнекамерада менде міне 32 камера бар. Мен бәрін бақылап отырмын. Бұл келеңсіз жағдай, абайсызда болған келеңсіз жағдай орын алды бізде. Орын алды, оны біз ешқандай басқа да бұрмалай алмаймыз. Бұл енді ол әдейі қасақана барып жасалған дүние емес. Айта кетейік, қазір полиция департаменті аталған дерекке қатысты іс бастады. Құзырлы орган кәмелетке толмағандарға байланысты ықтимал қатыгездік фактісі қозғалуы мүмкін деп тергеу бастады. Меруерт Сабыртай, Мирас Анетов, Алматы арнасы, Жетісу облысы. Ал Атырауда бүлдіршінге қол көтерген тәрбиешінің үстінен қылмыстық іс қозғалды. Осыдан 2 күн бұрын қаладағы бөбекжайлардың бірінде мекеме қызметкері 2 жастағы кішкентай қызды ұрып итеріп жіберген еді. Салдарынан баланың ерні ісіп, маңдайына зақым келген. Тәрбиешінің бұл әрекеті бейне бақылау камерасына түсіп қалыпты. Бейне жазбада көрсетілгендей, күтуші баланы итеріп жібергенде ол басын кереуетке соққан. Қазір аталған жайтқа қатысты қызметтік тексеріс басталды. Балабақша басшылығы тарапынан осы жағдайға тікелей қатысы бар қызметкерлер үстінен қызметтік тексеріс жүргізілуде. Және болашақта бұндай жағдай болдырмау мақсатында ұжыммен профилактикалық жұмыс жүргізілетінін хабарлаймыз. Енді тергеу амалдары қазіргі уақытта жүруде, тергеу амалы аяқталғанша ешқандай ақпарат бере алмаймын. Бауыр еті баласын небәрі 3 күн бұрын ғана балабақшаға берген анасы мекемеге арнайы барып бейне бақылауды тексерген екен. Сонда ғана тәрбиешінің баланы итеріп ұрғанын көрген. Осылайша атана құзырлы органдарға шағымданған. Ақпар үшін айтайық, мектепке дейінгі ұйымға 200-ден аса бала барады екен. Жекеменшік бөбекжайды жартылай мемлекет қаржыландырып отыр. Отырған баланың қарақұсынан алып сабайды. Аяғасынан ол балаға бірдеңе боқ қалса. Сол моментте кім жауап береді мен баламды? Кім тауып береді маған ол баланы? Алатта сосын кроваттың несіне лақтырады. Ұшына қырына бала түскенде мынандай маңдайыменен ернін соққан үйледі. Енді мен бір жағынан ойлағаным, бала осы секіріп құлайтындай пружины бар диван емес, кроват емес балдардық. Ол қалай құлады деген мәселе мен ішімде. Сол нәрсе бір ананың бір жүрегінде сондай бір өзіме не болды сол күні. Видеоны қарадым, көрдім, мен вообще айтатын сөзім болмады.
Маңғыстауда экология заңын бұзған үшін мұнай мекемесіне айыппұл салынды. Атап айтқанда жер қойнауын пайдаланушы жалғыз төбе мұнай жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2024 жылдың 1-ші және 11-ші қаңтар аралығында мұнай және ілеспе газ өндіруді рұқсатсыз жүзеге асырған. Заң бұзушылық табиғатты қорғау прокуратурасымен талдау жұмыстарын жүргізу барысында анықталыпты. Компанияға бұл заңсыз әрекет үшін айыппұл салынды. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық кодексінің 328 бабының жауапкершілікке тартылды. Әкімшілік салынған айыппұл сомасы 7 миллион 800. Қазіргі таңда табиғи қорғау прокуратурасы экология заңының талаптары бойынша талдау жұмыстары жүргізілуде. Қазақстанда кәсіпкерлікті қолдау шаралары қайта қаралды. Үкімет бизнестің жол картасы мен қарапайым заттар экономикасын біріктіріп жаңа кешенді бағдарлама қабылдады. Ол бойынша енді мемлекет тарапынан берілетін қаржылай қолдауды алдымен өңдеу өнеркәсібі саласындағы кәсіпорындар иеленеді. Жаңа қолдау шарасында бизнес субъектілеріне 1 миллиард теңгеден асатын несие сомаларына нарықтық шарттар бойынша кепілдік алу мүмкіндігі берілді. Мұнымен қоса қызмет көрсету саласындағы жобаларды субсидиялау мерзімі 5 жылдан 3 жылға дейін қысқартылды. Бастама кезең-кезеңімен іске асады. Приоритетное направление предусматривает. Бағдарламада қарастырылып отырған тағы бір бағыт синдикатталған несиелеу. Бұл бір мезгілде бірнеше банк арқылы 15 миллиард теңгеге дейін ірі жобаларды қаржыландыруды көздейді. Ұзақ мерзімге арзан несие деп аталады. Бұл бізде бұрын соңды болмаған бизнеске жәрдемдесудің жаңа жолдарының бірі осы. Министрлік мәліметіне сүйенсек, соңғы жарты жылда жаңартылған бағдарлама аясында 14 мың бизнес жоба қолдау шарасымен қамтылыпты. Субсидиялау бойынша 566 миллиард теңге 8624 жоба мақұлданған, ал кепілдік беру бойынша құны 178,9 миллиард теңгеге тең 5381 бастама іске асуға жолдама алды. Істің көзін тауып, кәсіп ашуға ниеттілерге көмек тағы да қол үшін созады. Жуық арада өндірістің технологиялық күрделігіне қарай мемлекеттік қолдаудың тағы бір тетігін енгізу пысықталып жатыр. Инвестициялық басым жобалар шеңберінде жаңа өндірістер құру кезінде корпоративтік табыс салығын және жер салығын 10 жылға, мүлік салығын 8 жылға төлеуден босату мүмкіндігі қарастырылған. Тағы да жұмыс істеп тұрған өндірістерді кеңейту және немесе жаңғарту кезінде корпоративтік табыс салығынан төлеуден 3 жылға дейін мерзімге босату көзделген. Елдегі шағын және орта кәсіпкерлікті қолдау мемлекет басшысының тікелей тапсырмасы. Президент пәрменімен экономиканы ырықтандыру жөніндегі шаралар туралы жарлығы іске асырылып келеді. Маңызды құжаттың мақсаты бәсекелестікті дамыту, экономикаға мемлекеттің араласуын қысқарту. Мұнымен қоса бизнес шығындарын азайтуға арналып отыр. Министрлік ақпарынша жыл соңына дейін Қазақстанда құны 1,3 триллион теңгені құрайтын 180 жоба іске асырылмақ. Камшат Мухамеджан, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана. Атом электр станцияларын құру арқылы көмір қышқыл газының шығарындыларын 70 миллион тоннаға дейін азайтуға болады. Сарапшылар екі күн бұрын Алматыда өткен жария талқылау кезінде осылай деп пікір білдірген еді. Ал жазушы Құдияр Біләл дамыған мемлекеттердің тәжірибесіне сүйенген жөн дейді. Сондай-ақ жасыл энергия станциялары салынған жағдайда кадр мәселесінде ретке келтіру маңызды дегенді айтады. Дамыған елдердің барлығы АЭС мүмкіндігіне сүйенуде. Арзан электр қуаты, мәселен, АҚШ, Америкада 95 АЭС бар, Францияда 56, мына көршіміз Қытайда да, Ресейде де. Ал Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері, филология ғылымдарының докторы Нұрдәулет АҚШ атом электр станциясын салу әлемде қарқын алғанын тілге тие кетті. Айта кетейін, Біріккен Араб Әмірліктері мен Түркия өз аумағында құрылысты бастап та кеткен. Өзбекстанда ел экономикасын қолдау үшін атом энергиясын пайдалануды жоспарлап талқылау жүргізуде. Ал аумағында 56 атом электр станциясы бар Қытай тағы 25-нің құрылысын бастады. Заманның талабына сай жер жүзінің бар жерінде атом электр станциясын салу қолға алынып жатыр, қолға алынғанда жалғасып жатыр. Жаңа технологиялармен жасалып жатқанын естейміз.
Алматыда мәдениет және ақпарат министрлігі мен Қазақстан жазушылар одағының бірлесе жасаған үш жаңа жобасының ашылу салтанаты өтті. Жиынға зиялы қауым өкілдері және жас жазушылар қатысып, бастаманың міндетімен танысты. Мәдениет пен өнер саласын бәсекеге қабілет етуге бағытталған жобалардың алғашқысы жазушылардың әдеби шеберлік мектебі деп аталады. Мұның астарында жазуға бет бұрған жастардың білімін көтеру мәселесі жатыр, дейді ұйымдастырушылар. Шеберлік мектебінде оқушылар білікті мамандардан тәлім алып, тәжірибе жинақтайды. Басқосуда бұл жобаның әдебиетшілерді дайындап шығаратын институт ашудың алғы шарты болатыны да сөз болды. Ал ТМД елдерінің архивтеріндегі қазақстандық жазушылардың зерттеу жұмыстары атауы мен тұсауы кесілген бағдарлама аясында Грузиядан әйгілі халық ақыны Жырау Кенен Әзірбаев пен Жамбыл Жабаев жайлы тың деректер мен бейне материалдың табылғаны айтылды. Нәтижесінде көпшілік жыршы Жамбылдың 4 минут бойы толғау айтқан бейнесін тамашалады. Бүгін тағы да бір үлкен жобаны іске асырғалы отырмыз. Ол Қазақстан жазушылар одағына кандидаттар. Олар 12 жастан 20 жасқа дейінгі жастарды кандидаттыққа қабылдайық деп отырмыз. Ол неге қабылдап отырмыз? Өйткені балдарды жас кезінен, талантты балдарды жас кезінен тәрбиелеп, қолдау ол Қазақстан жазушылар одағының бірінші міндеті деп есептеймін. Тұсауы кесілген үшінші жоба жаңа Қазақстанның әдеби танымдық панорамасы деп аталады. Оның аясында еліміздің түкпір-түкпірінен жазған шығармалармен көзге түскен жас қаламгерлер Қазақстанның әр аймағы жайлы кітап жазуға мүмкіндік алады. Ал іс-шараның қорытынды кезеңінде 20 талант оқушыға жазушылар одағына үміткер болғанын растайтын куәлік табысталды. Енді олар бір апта бойы шеберлік мектебінде білімін толықтырмақ. Мен Қарағанды облысынан келіп отырмын. Бүгін жазушылар одағына мүшелікке үміткер болып қабылдандым. Шынымды айтсам, толқып, бір жағынан қорқып қобалжып тұрмын, бірақ қазақта айтады, елемеген бұтақ көз шығарады дейді. Бізді елеп ескеріп жатқан жазушы ағаларымызға көп-көп рахмет. Жаңалықтардың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Қызылорда облысында егін жинау науқаны басталды. Биылғы өнім барлық өңірді қамти ала ма? Еліміздің жоғары оқу орындары жасанды интеллект технологияларын дамыту мақсатында халықаралық компаниялармен ынтымақтастық орнатуда. Студенттерге жасалған жаңа мүмкіндіктер қандай? Қомақты қаржы, үш бөлмелі пәтер. Алматы облысының әкімдігі Париж олимпиадасының жүлдегерлеріне арнайы сый тарту етті. Тікелей эфирде жаңалықтар. Елімізде жыл басынан бері 1300-ге жуық адам коронавирус инфекциясын жұқтырған. Денсаулық сақтау министрлігінің мәлімдеуінше әзірге ауыр халдегі науқастар жоқ. Алайда алда жұқпалы респираторлы вирустық инфекциялармен тұмау маусымы келе жатыр. Мамандар қандай сақтық шараларын ұмытпауды ескертеді. Алматыда ахуал қандай? Бұл жөнінде студиямызға келген Алматы қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің аса қауіпті инфекцияларды және туберкулезді эпидемиологиялық қадағалау бөлімінің басшысы Жайдар Күл Отарбековадан сұрап білсек. Жайдар Күл Асқанқызы, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Кеш жарық. Жалпы қазір коронавирус қайта дендеді деген ақпарат қаншалықты рас? Алматы қаласында қанша адам коронавирус инфекциясын жұқтырды, оның қаншауы бала? Алматы қаласы бойынша коронавирустық инфекцияның эпидемиологиялық ахуалы тұрақты. Былтырғы жылмен салыстырғанда едәуір төмен. Биылғы жылдың осы кезеңге дейін, бүгінгі күнге дейін 292 расталған зертханалық расталған коронавирус инфекциясы тіркеліп отыр. Оның ішінде 87% бізде ересектер құрайды. Сонда балалар мен жасөспірімдердің үлесі қазіргі күнде 13% құрап отыр. Жалпы денсаулық сақтау министрлігі қазір науқастар саны 1300-ге жетіп қалды деп мәлімдеді, иә, жыл басынан бері. Алайда ауыр халдегі науқастар жоқ деді. Биыл, былтырға қарағанда, коронавирустың қандай да бір ерекшеліктері бар ма? Мутацияға ұшырады ма? Симптомдары? Негізінен тіркеліп жатқан бізде омикрон штаммы болып табылады. Оның бір ешқандай басқа да коронавирус инфекциясынан, штамдарынан айырмашылығы жоқ. Ол кәдімгі жіті респираторлық вирустық инфекция түрінде өтіп жатыр қазіргі кездері. Негізінен клиник симптомдарынан келетін болсақ, ол жалпы мұрынның бітелуі,
дене қызының көтерілуі, дене қызу онша қатты көтерілмейді, 38 градусқа дейін көтерілді, дененің қалтырауы, жалпы енжарлық, ауырсыну, бұлшықеттердің ауырсыну, сезінеді бас ауыру, жалпы респираторлық инфекциялардың клиникалық белгілеріне бірдей болып табылып атыр қазіргі кезде. Осындай симптомдарды байқалған кезде бірден дәрігер көмегіне жүгіну қажет қосында. Міндетті түрде егерде қандай да бір респираторлық вирустық инфекцияларды жұқтырған болсаңыз, өзіңіздің тіркелген мекен жайыңыз бойынша медициналық ұйымға барып, дер кезінде емдеу шараларын жүргізу қажет. Себебі не себепті, мынау коронавирус инфекциясы болсын, жіті респираторлық инфекциялар болсын, бұл өте бұл жаңағы астыну кету белгілерімен ауыр болып табылады. Яғни симптомдарында ешқандай айырмашылық, тек қана тест сынамалары. Тез жұғымды болып келеді, адамнан адамға тез жұғады, сол себептен жаңағы егерде көп жүрген жағдайда өздігінен демдомдарын үй жағдайында жасағанда бұл астыну белгілерін байқалады. Алда күз келе жатыр, мектеп басталады, жұқпалы респираторлы вирустық инфекция, тұмау, өршитін уақыт. Бұл тұста азаматтар қандай сақтық шараларын естен шығармаған үшін, қандай профилактикалық шаралар жүргізу қажет? Жалпы біз енді күз айларында міндетті түрде біз жаңа тұмау, респираторлық инфекциялар, жіті респираторлық, оның ішінде коронавирустың бір эпидемиологиялық маусымын күтеміз ғой. Сол себептен сақтық шаралары бұл міндетті түрде адам көп шоғырланған орындарда медициналық масканы кию болып табылады. Бұл әсіресе медициналық ұйымдарға барған кезде, болмаса жаңағы халық көп шоғырланған жерлерге барған кезде, оның ішінде сондар дейміз, сол кезде біз медициналық маска киюді ұсынымға айтамыз. И одан кейін жеке бас гигиенасын міндетті түрде сақтау, ара қашықтықты сақтау. Онымен қатар жаңағы жүрген жерлеріңізде антисептик қолдануларыңыз, жиі қол жусалыңыздар. Айта кететін нәрсе, тағы да біз 42 айынан бастап жіті респираторлық инфекциялармен бірге тұмау келе жатыр. Оған біз спецификалық профилактикалық шара болып вакцинация жүргізіледі. Халықтың осал топтарына вакцинация жүргізу басталады. Ақпарыңызға рахмет, дерт дендемесін деп тілейміз. Рахмет. Еске сала кетейік, коронавирус бойынша қаладағы ахуалды айтып, сақтық шаралары туралы мәлімет берген Алматы қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау департаментінің бөлім басшысы Жайдаркүл Отарбекова болды. Жалғастырамыз. Сыр күріші мен ас тұзы өзге өңірлерге тонналап жөнелтіледі. Мұндай мәмілені ауыл шаруашылығы кооперативтері мен өнім өндірушілер егін жинау науқанында жасады. Осы уағдаластық негізінде енді өңірлердің тұрақтандыру қорына 1000 тоннадан астам күріш пен тұз жеткізілмек. Қызылордалық әріптес тақырыпты тарқатады. Қызылорда облысында егін жинау науқаны басталып, күрішке орақ түсті, астық жиналар түсті. Аймаққа келген ауыл шаруашылығы министрі ендігі міндет өнімді елдің барлық облысына бірдей жеткізу дейді. Бұл мақсатта тіпті егіс басында тұрбақ шаруалармен әр өңірдің өкілі меморандум жасасқан. Келісімге келген олар ендігіде тұтынушыға жететін тауарды ең алдымен әр аумақтағы тұрақтандыру қорына жинамақ. Айта кетейік, агросаладағы айтулы тағы бір жаңалық, биылдан бастап көктемгі егіс пен егін жинауға 5%-дық жеңілдетілген несиенің берілуі. Шаруаларды бұлай қолдау келер жылда жалғасын таппақ. Бұрын 180 миллиард қаржы болатын болса, ауыл шаруашылығының көктемдігі мен күзгі жұмыстарына биыл 400 миллиард қосымша субсидиясыз 5% берілді. Мен ойлаймын, бұл үлкен қолдау. Сіздердің енді субсидия тосып бастарыңыз қатып керек жоқ. Тек қана кредитті алып жұмыс жасау керек. Одан басқа бүкіл мемлекетті қолдау ережелері қалып атыр. Қолдау әрмен қарай болады. Соның арқасында мен ойлайым, биыл сіздер жақсы өнім алып атысыздар. Жалпы шаруалар биыл егін маусымында бекітілген су лимитіне сәйкес 84300 гектарға күріш еккен. Былтыр жиналған өнімнің 3-тен 1 бөлігі 13 мемлекетке экспортталыпты. Биыл шығым ойдағыдай дейді мұндағылар. Егер жоспар ойдағыдай жүзеге асса, 500 000 тоннадан аса өнім алу ойда бар екен. Биыл жалпы облыс бойынша 192 000 гектардың астам ауыл шаруашылық дақылдары орналасқан болатын. Облыста енді негізгі дақылым күрішіміз болса, өндірілетін өнімнің 30-35% жылда экспортталып отыр. Биыл әрине
күрішке сұраныз шамалы төмендеді. Дегенменде оны өткізуде үлкен мәселе болады деген болжам жоқ. 13 мемлекетке экспортталады. Диқандар суды үнемдеу мақсатында осыған дейін күріш егістігінің 55 мың гектарын лазерлік әдіспен тегістеп еді. Алдағы 5 жылда бұл 72 мың гектарға дейін артады деп жоспарланыпты. Ал су үнемдеу технологиясы арқылы 24 мың гектар егіс егілуі керек. Мұның бәрі өнімнің еселеп артуына едәуір септігін тегізбек. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы. Яндекс Го Алматы әкімдігінің қолдауымен самокатты қауіпсіз жүргізуге үйрететін арнайы бағдарламаны іске қосты. Оқыту қос дөңгелекті көліктерді пайдалану кезінде ережелерді сақтау мен қажетті дағдыларды меңгертуге бағытталған. Арнайы дайындалған алаңда өткізілетін сабақтар туралы толығырақ Жансая Олжабек біліп қайтты. Мегаполисте электросамокаттар мен мопедтер сынды жеке қозғалу құралдарын ұнататындар саны жылдан жылға артып келеді. Осыған орай алматылықтар мен қала қонақтары үшін арнайы қауіпсіз көлік жүргізу бағдарламасы қолға алынды. Мұндағы оқу автомектептегідей. Нұсқаушылар теория мен практиканы ұштастыра отырып, жол жүру ережелерін түсіндіріп, тыйым салынған жерлерді көрсетеді. Этиканың сақтау дәрежесі Қазақстанда менің ойымша жылдан жылға артып келе жатыр. Мысалы, самокат айдауды бітірген кезде қолданбаның ішіндегі көрсетілген, тек рұқсат етілген жерлерге сапарларды аяқтау және самокаттарды қойған кезде самокатты дұрыс адамдарға, жаяу жүргіншілерге бөгет болмайтындай етіп қою. Мамандардың айтуынша, Яндекс Го самокаттары қаланың кейбір аудандарында жылдамдықты шектеу үшін арнайы модульмен жабдықталған. Қала тұрғындары мұны оқудың практикалық бөлімінде сынақтан өткізе алады. Мектеп қатысушылары нұсқаушылардың жетекшілігімен арнайы жабдықталған жаттығу алаңында тапсырмаларды орындап кедергілерден өтеді. Полностью по этой небольшой конструкции проехался. Өте қызық болды. Мен мына белгіленген жерді айналып өттім. Бәрін көрсетілгендей жасап шықтым. Нұсқаушылар осыған дейін білмеген біраз ережелерді түсіндіріп өтті. Зона, она максимально приближена к городским условиям. Біздің арнайы ұйымдастырған аймағымыз қала инфрақұрылымына сәйкестендіріп дайындалған. Сондықтан мұнда келушілер самокатты дұрыс әрі қауіпсіз жүргізуді жылдам үйрене алады. Қызығушылық танытатындар көп. Күнделікті 200-ден аса адам келеді. Айта кетейін, самокаттарды қауіпсіз жүргізу мектебі былтырда ұйымдастырылыпты. Қазірге дейін 9000-нан астам адам оқып шыққан. Биыл сабақтар 17-ші, 18-ші, 25-ші және 31-ші тамызда Қазақ-Британ техникалық университетінің аумағында өтеді. Тегін оқуға 18 жастан асқан кез келген адам қатыса алады. Жансая Олжабек, Әлішер Ерғалиұлы, Алматы телеарнасы. Париж олимпиадасының жүлдегерлері Демеу Жадраев пен Назым Қызайбайға Алматы облысынан пәтер берілді. Дүбірлі додаға қатысқандарды өңір әкімі Марат Сұлтанғазиев жеке құттықтады. Аймақ кәсіпкерлері халықаралық жарыстарда ел намысын қорғап жүрген дарынды спортшыларды қолдауға әрқашан дайын екенін айтып, бағалы сыйлықтар табыс етті. Толығырақ Рүстем Айткарым тарқатады. Париж олимпиадасында ел намысын қорғаған спортшыларды Алматы облысының жұрты ерекше ықласпен қарсы алды. Өңір басшысы аймақ кәсіпкерлер атынан олимпиаданың күміс жүлдегері Демеу Жадыраевқа 10 миллион теңгенің сертификаты мен 3 бөлмелі пәтердің кілтін табыс етті. Сондай-ақ спортшының жаттықтырушылары назардан тыс қалмады. Осындай керемет сыйлық жасап отыр. Көптен көп рахмет халыққа. Олимпиадада жүлдегерлерге қолдау білдіргеніне алғысын білдіремін. Керемет қолдау, бәрін сезінді, бәрін көрдім. Осы жүлделеріме құттықтаймын жерлестерінің барлығын. Боксшы Назым Қызайбайдың да енді Алматы облысында 3 бөлмелі пәтері бар. Былғары қолғап шеберіне қосымша 2 миллион теңгенің сертификаты да берілді. Елімізге оралып, осы Алматы облысы білімге шақырып, халықты құттықтап отырып, өте қуанышты сезінемін. Оны сөзбен жеткізу мүмкін емес. Барша қолдаған өзіміз бауырларға, туған туыстарға, бүкіл халыққа алғысымды білдіремін. Сонымен қатар Алматы облысының әкімі Париждегі олимпиада ойындарына қатысушыларға кәсіпкерлер атынан 2 миллион теңгенің сертификаттарын табыс етті. Салтанатты кеш мерекелік концертке ұласты. Рүстем Айткарым, Гүлмарал Изатқызы, Адель Ақжеркенова, Алматы телеарнасы, Алматы облысы. Елде жасанды интеллект технологияларын дамытуға ерекше көңіл бөлініп, оны меңгеруге деген ынта арта түсуде. Қазірдің өзінде 2000-нан астам студент 17 жоғары оқу орнында жаңа білім беру бағдарламалары бойынша оқытылып жатыр. Бұл туралы жауапты ведомство мәлімдеді. Қазақстандық білімгерлерге әлемнің жетекші университеттері мен профессорларының 20000-нан астам онлайн курсы және AI бойынша 4200 бағытты қамтитын сабақтар қолжетімді. Жалпы елдегі 2 жоғары оқу орнында цифрлық университеттер моделі жұмыс істеп тұр.
Арманжан Куанаев мехатроника және робототехника мамандығының 4-ші курсын тәмәмдады. Оқумен қатар өнертапқыш лабораторияға жұмысқа тұрып, бірегей жобалардың жарыққа шығуына ұйытқы болып жүр. Жас ғалым интернет алаяқтарды әшкерелеп, қаладағы рұқсатсыз қоқыс алқаптарын белгілеумен өсімдіктердің ауруына ем ойлап табатын жүйені шығарған. Мұның бәрі жасанды интеллектпен жұмыс істеудің нәтижесі дейді түлек. Бұл оның 4 жылдық оқу бағдарламасында болған бағыт. Қазіргі кезде жасанды интеллект сферасы өте жылдам дамып келатыр. И әрине біз өзіміздің университетімізде оны оқимыз. Қазіргі кезде жасанды интеллект арқылы біз өзіміздің жұмысымызды өте жылдам атқара аламыз. Мысалға бір текст керек болса, біз оны ChatGPT-дан алып шығарамыз. Еліміздің жоғары оқу орындары Google, Nvidia, Coursera, 01 EduSystem және Huawei сынды ірі халықаралық алып компаниялармен ынтымақтастық орнатып, цифрлық экономикаға бейімделген мамандарды дайындауды бастады. 2024 жылы 15 отандық университетке Google курстары енгізіліп, 12 мың студент Generative AI жобасына қатысуға мүмкіндік алды. Секунд сайын жаңарып отыратын ақпарат айдынында қалыс қалмау үшін бағдарламаларымызды жыл сайын жаңартамыз дейді мамандар. Енді жасанды интеллектіні жалпы студенттер осы лабораториялық практикалық жүзінде жасап бастайды. Онда ең бірінші үлкен қарқынды бағдарламалар қалай жұмыс жасайтын бірінші зерттейміз. Одан кейін өзіміз жасап үйренеміз. Соңғы 2 жылда Coursera деген үлкен платформа бар. Сонымен келісім жүргізіп, ол жердегі курстарды студенттер тегін оқуға мүмкіндігі бар. IT саласында білікті мамандарды даярлау үшін цифрлық университеттер жобасы әзірленіп, іске қосылды. Бағдарлама пилоттық режимде бірнеше жоғары оқу орнында енгізілді. Жүйені алғашқылардың бірі болып қосқан Қаныш Сәтбаев атындағы университет. Платформаның ерекшелігі жасанды интеллекттің көмегімен әр студенттің үлгеріміне баға беріліп, келешекте қай бағытта жұмыс істеуге болатыны жайлы ақпарат жасап шығарады. Цифрлық университет деген жай онлайн қосымша емес. Бұл платформа әр студентке емтиханнан әр семестрден кейін көрсеткіштерін есептеп, бағаларын сарапқа салып, нұсқама кеңес береді. Студент әрі қарай қандай бағытта жұмыс жасау керек, осал тұстары қандай, қай жағынан басқалардан артықшылығы көрінеді. Осының бәрін жасанды интеллект жүйесі жасап шығарады. Биыл елдегі 93 жоғары оқу орнының студенттері үшін жаңа курстарға 40 мың лицензия бөлінді. Халықаралық серіктестіктер арқылы жас ғалымдар жасанды интеллект саласында жаңа белестерді бағындыруға мүмкіндік алып отыр. Күлмарал Изатқызы, Айкерім Бернебек, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы. Осымен бүгінге айтарымыз тәмәм. Аман сау болыңыздар.